Ал азық-түлік қымбатшылығына төтеп беру үшін халық табысын арттыру қажет. Алайда кейбір өңірлерде тұрғындардың айлығы шайлығына да жетпейді. Тіпті орташа республикалық деңгейден де төмен. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент осы мәселені де өткір сынады. Әріптесім Назерке Абдрахманқызы айтып береді. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы қабылданды, бірақ оның жұртты жарылқап жатқаны шамалы. Президент ақпан айындағы алқалы жиында да осы мәселені қаузаған болатын. Тіпті орташа жалақының статистикалық есебін көз бояушылық екенін өткір сынаған еді. Енді бұл жолы тұрғындардың табысы сол көпірме есепке жетпейтін аймақтарда атады. Алматы, Атырау, Қызылорда, Маңғыстау және Түркістан облыстары осы тізімге кіреді. Яғни тұрғындардың табысы 270 мыңға жетпейді. Қызылордада ахуал тіпті мүшкіл. Орташа жалақы көлемі тым азайып кеткен. Мұндай құлдырау көптен бері болған емес, деді президент. Ал Маңғыстау облысында тұрғындардың саны көбейгенмен оларды еңбекпен қамту жағы шешілмеген. Яғни әкімдер жыл сайын әрбір 10 мың тұрғынға 100 жұмыс орнын ашуға міндетті. Бірақ бұл бағытта да нақты нәтиже жоқ. Көп жалақы төленетін үш өңірдің бірі осы Маңғыстау өлкесі. Нақты айтсақ, жаңа өзен орташа еңбек ақының ең жоғары деңгейі бойынша көш бастап тұр. Үкімет жаңа өзенді дамыту үшін арнайы жоспар қабылдады. Республикалық бюджеттен қомақты қаржы бөліп, салықты азайтып отыр. Осындай тікелей қолдау шаралары еліміздің басқа облыстарының есебінен жасалды. Жұрттың бәріне мұнай-газ саласынан жұмыс тауып беру мүмкін емес. Мұны ашық айтуымыз керек. Аймақ басшыларының қызметі ашылған жұмыс орындарымен бағаланады. Президент осыны тағы бір мәрте ескертті. Екі қолға бір күрек таппай жүрген жастар мәселесіне де ден қойды. 2000 жылдары бала саны күрт көбейгені белгілі. Келесі жылдан бастап сол ұрпақ еңбек нарығына шыға бастайды. Осыны ескерген жөн, деді мемлекет басшысы. Сөйтіп үкіметке еңбек нарығын дамыту жоспарын шұғыл әзірлеуді тапсырды. Мен осы жылды балалар жылы деп жарияладым. Бірақ соңғы жылдары мектеп қабырғасында зорлық-зомбылықтың көбейіп кеткені алаңдатады. Оның үстіне толық жабдықталған мектептердің 65%-ында, яғни 3000 мектепте бейне бақылау жүйесі талапқа сай емес, кейде мүлдем жұмыс істемейді. Жалпы еліміз бойынша балалар мен жас өспірімдердің өз-өзіне қол салуы, яғни суицид азайды. Дегенмен Алматы, Жамбыл, Қостанай және Маңғыстау облыстарында мұндай оқиғалар көбейіп барады. Президент қоғамда қызу талқыға түскен арт спорт жобасына нүкте қойды. Бастапқыда бұл игі бастама еді. Дегенмен сол баяғы жемқорлық түбімізге жетті. Әрі порталдың жұмысында олқылықтар анықталды. Одан қалса, баласын бірден бірнеше үйірмеге бергендер өзге бүлдіршіндердің жолын кесті. Енді кемшілікті түзеп, осы жобаны жалғастыру қажет, деп кесіп айтты Қасым Жомарт Тоқаев. Тағы бір түйткілге тоқталсам, жекеменшік балабақшаларда балаларды ұрып соғу деректері бар. Сонымен қатар жұмыс істемейтін балабақшаларға қаржы бөлік көбейіп кетті. Мұның бәрі олардың қызметі ашық емес екенін, азаматтық жауапкершілігі жоқтығын көрсетеді. Басқаша айтқанда, қоғам талабына сай емес 2011 жылы балабақшалардың лицензия бойынша жұмыс істеу тәртібін тоқтаттық. Мемлекет бұл қадамға амалсыздан барды. Өткені мектеп жасына дейінгі балаларды балабақшамен барынша қамтуымыз керек болды. Енді қызмет көрсету сапасын арттыратын кез келді. Ал медициналық қызмет сапасын қанша арттыруға ден қойсақ та қордаланған түйткілдер шаш етектен. Созылмалы ауру салдарынан қайтыс болу көрсеткіші тым жоғары. Бұл аздай 3 миллионға жуық адам медициналық сақтандырудан қағылып отыр. Демек олар денсаулық сақтау саласының игілігін толық пайдалана алмайды. Мәселені шешу үшін президент үкіметке медициналық сақтандыру жүйесін жетілдіруді тапсырды. Ана мен бала өлімінің жиілеп кеткенінде ашып айтты. Үкіметтің басты міндетінің бірі ана мен баланың денсаулығын сақтау. Өкінішке қарай сәбилердің өлімі көбейді. Ана өлімінде өсуде. Мен перинаталдық қызметтің жай күйін тексеруге тапсырма бердім. Оның қорытындысы бойынша тиісті шаралар қабылдануы керек еді. Бірақ барлық жұмыс аудит деңгейінде тоқтатып қалды. Қазіргі перзентханалардың көбі халықаралық стандарттарға сай емес. Сондықтан шұғыл шаралар қабылдап,
осы мәселені шешу қажет. Үкімет шешу керек, тағы бір мәселе цифрландыру саласына қатысты. Жоба тым баяу жүріп жатыр. Жұмыс істейтін 40-тан астам ақпараттық жүйенің әр қайсының өз кемшіліктері бар. Министрлік болса, жауапкершіліктен қашып нақты шешім қабылдамайды. Ал мұның зардабын дәрігерлермен қарапайым халық тартуда. Осылай деген президент цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусинге ескерту жасы. Правительство должно доложить. Үкімет ұлттық деректер банкін құру жұмысын созбалаңға салу себебін баяндауға тиіс. Цифрландыру ісі баяу жүргізілуде, тіпті нашар. Зерде ұлттық холдингінің жұмысын жақсарту тапсырған ем, цифрландыру жұмысының кураторы ретінде премьер-министр осы мәселеге баса мән берген жөн. Министрге ескерту жасайым. Сіздің жұмысыңызға көңілім толмайды. Премьер-министрді ұятқа қалдырып отырсыз. Назерке Абдрахманқызы, хабар 24.